Саламатсыздар ма? Typical GC 618M жоғарғы жылдамдықты бір инелі әмбебапты тігін машинасы. Жылдамдығы жоғары болса да, машина дауысы, вибрациясы жоқ. Бұл тігін машинасы жеңіл және орташа қалыңдықтағы мақта мата, синтетика, трикотаж маталарды тігуге арналған. Электрондық блок басқару немесе басқару серво двигателі бар. Челнок түрі айналмалы, тік айналмалы. Төменгі мата жылжытқыш транспортері бар. Міне, төменгі мата жылжытқыш транспортері орналасқан. Машина столында көмекші линейкасы берілген. Негізгі механизмдеріне серво двигатель, электрондық блок, челнок механизмі, педаль, астында педаль және ине механизмін жатқызуға болады. Машина автоматты түрде майланады. Мына жерде өзінің машина автоматты өзінің резервуары арқылы автомат түрде машинаға таралып, автомат түрде машина майланады. Машинаның маховигі тек қана жұмысшыға қарай айналдыру керек. Жіп шпулькаға автоматты түрде орайтын құралы бар. Табанды тізе арқылы көтеруге болады, немесе қолмен көтеруге болады. Мына жақтан да көруге болады. Табанды тіземен немесе қолдың көмегімен көтереміз. Және бұл жерде бұл машинаның орталық біліктің айналу жиілігі жылдамдығы минутына 5000. Ине шаншым ұзындығы 1-ден 5 мм-ге дейін. Ине шаншым ұзындығы. Табанның көтерілу биіктігі 6 мм, ал егер тіземен көтерсек 13 мм-ге дейін табан көтеріледі. Жіп тартқыш тоспалы, серпімді жұдырықша тәрізді. Қолданылатын ине номері DV1. Қолданылатын жіптің номері 3080 немесе идеал жібі. Бұл машинада бекітпе жасайтын құралы бар. Бекітпе жасайтын және ине шаншым ұзындығын реттейтін. Бұлай бекітпені басу арқылы өзіміздің қажетті ұзындыққа қоямыз. 5-ке немесе 3-те 4-те бүйтіп қоюымызға болады. Typical GC 618 машинасын енді сабақталу үстіңгі және астыңғы сабақталу реттілігімен танысамыз. Біз катушканы өзінің тұғырына орнатып, жіптің бағыттауыш арқылы сабақтаймыз. Жіп бағыттауыш тіректе орналасқан жіп бағыттауыш көздер арқылы сабақтап, біз жең қаптағы орналасқан жіп бағыттауыш көздерінен өткіземіз. Бұлай өткіземіз. Бірінші көзінен өткіздік. Және екі табақшалы жіп реттегіш арасынан бұлай анық өткіземіз, тартып. Одан кейін екінші жіп бағыттауыш көзінен өткіземіз. Бұл жең қапта орналасқан. Содан кейін жем қапта орналасқан тағы да жіп бағыттауыш көздеріне зигзаг сияқты өткіземіз. Үстінен, астынан, үстінен өткіземіз. Өткіздік. Содан кейін екі табақшалы, сақиналы табақшаның арасынан өткіземіз. Осылай өткіземіз. Қараңыздар.
Табақшалы табақ сақиналы табақшаны өткізгеннен кейін компенсациялы пружина, одан кейін бұрышты ілмектен өткіземіз. Содан кейін барып бұл жіп тартқыш тоспалы серпімді жұдырықша тәрізді осыдан өткіземіз жібімізді. Міне өткізіп алдық. Одан кейін жіп бағыттауыш көздерінен, мына жерде жіп бағыттауыш көздерінен шал өткіземіз. Міне бүйтіп шал өткіземіз. Содан кейін жең қапта орналасқан жіп бағыттауыш көзінен өткіземіз. Бұл жерде де шалып былай өткіземіз. Міне арасына өткізгеннен кейін жіпті солдан оңға қарай сабақтаймыз. Міне иненің көзінен жіпті сабақтап алдық. Міне одан кейін табанды астына жіпті жібереміз. Міне содан кейін біз машинаны іске қосамыз. Міне ақырын енді астыңғы жіпті задвижной пластинаны ашу арқылы біз астындағы челнокты сабақтаймыз. Мына челнокпен шпулькадағы жіпті алдын ала орап алдық. Жіптің ұшын шығарып, біз челноктың мына жырынды тесіктері арқылы былай етіп біз жіпті шығарып алдық. Енді осы челногымызды өзінің челнок механизміне мына тетігін орнату арқылы тық етіп түсіріп, өзінің орнына орнатамыз. Міне орнаттық. Содан кейін пластинаны жабамыз. Содан кейін ақырындап матамызды орналастырып, табанымызды көтеріп тіге бастаймыз. Міне басында бекітпе жасаймыз. Ақырындап әрі бері, кері бері жүріп бекітпе жасайды. Содан кейін арқалай тігеміз. Тағы да ең соңында келгенде тағы да бекітпе жасаймыз. Бекітпе жасап болғаннан кейін міндетті түрде мына машинада 20-30 сантиметр артық жіп қалдыру керек. Міне осымен сіздерге осы мәліметтер сізге ұнаса, лайк басып, комментария қалдырыңыз. Сау болыңыздар.